Кичке 9-ші арты эфирда Татарстан хабарлары программасының төп шығарылышы студиядә Фәнис Камал хәйірлі кеше. Хәзір болашақ темалар турында. Республиканың үрнән ғайләләре. Ғайлә, ұшағыз бір қашанда сөлмәсін. Олар хөрмәтенә узған тантаналы қабул итү мәжлесеннән Гүлнәс Сәйфетдинова. Ишек алдын танырлык түгел. Бик матур эшләделәр. Бөтен тиштән балалар монда киләләр. Татарстанда президент программалары ничек эшләй? Бүген Рустам Миннеханов халык белән аралашканда нинди бурычлар куйды? Руслан Хусыдинов шул хакта. Түбән Кама районында мамонт сөякләрен тапканнар. Сирәк экспонатларны кайчан һәм кайда күреп булачак? Бу хакта Фәйрүзә Мәҗидова репортажы. Татар яшьләре форумының икенче көне. Дәрт һәм энергия белән тулып, тулып кайтырга. 31-нче тапкыр оештырылучы бу чара нәрсәләр белән истә калачак? Тулырак Динәк Самдинова. Туган җирендә һәйкәл куйдылар. Кама Тамагы районы Олы Карилә авылында режиссер Сабир Өмәтбаевның сыны ачылды. Таңсулу Насырова репортажы шул хакта. Бүгін Қазан Кремлінде республиканың өрнек ғайләләрін хөрмәтләделәр. Елдағы ше күркәм ғәдәт бойынша Татарстан президенті Рустам Миннеханов һәм аның хатыны Гүлсинә Миннеханова исеменнән тантаналы мәжлес узды. Укытучы, табип, игенче, төзүче алар төрле һөнәр ияләре республиканың төрле район һәм шәһәрләреннән. Барысы да ғаиләдә дә, хезмәттә дә үрнәк. Араларында күп балалар да бар. Бәхет сере Гүлнәс Сәйфетдинова материалында. Тантаналы мәжлескә килүче һәр парга менә шундый беләзек тапшыралар. Бәхет дип язылган. Алар күп еллар дәвамында үз бәхет муенсасын бөртекләп җыйган. Бүген үрнәк гаиләләр президент Рустам Миңнеханов һәм аның тормыш иптәше Гөлсинә Миңнеханова исеменнән тантаналы мәжлестә. Без сезгә әгерҗедән иш дугайларыннан, солагыш булымнарыннан, камерларыннан искән таң җилләр аша сезгә үзебезнең галкынны кайнар сәламнәрне тапшырабыз. Минем бәхет кышым белән килдем монда мин. Бәхет кышым тормыш яшәгән белән бергә яши башлаган үзен 45 ел вакыт узып киткән. Президент чакыргач монда ишеп кына кил дигән Рөстәм Нургали чакыргач. Минем таянышым, юанышым, куанышым барысы да минем ирем. Бер-берсен табуны алар шулай бәхет кышын тотуга тиңли. Залда 46 гаилә имин тату яшәп, республика үсешенә зур өлеш керткәннәр өчен Рөстәм Миңнеханов рәхмәтен җиткерде. Нык гаилә. Туган телне, милли мәдәни традицияларны, рухи ахлакый кыйммәтләрне саклап калуның нигезе. Татарстан һәр вакыт тату һәм бәхетле гаиләләр территориясе булып калыр дип ышанам. Кадерле дуслар, сезгә саулык, сәламәтлек, имин тормыш телим. Гаилә, ушагыз бер кашан да сүнмәсен. Татарстан остается одним из лидеров Приволжском федеральном округе по количеству зарегистрированных браков. Показатель по сравнению с прошлым годом вырос на треть. А это значит, что татарстанцы смотрят в будущее с оптимизмом. Күп балалы әниләргә ана даны медале, абруйлы бүләкне Рөстәм Миңнеханов, Мөслимнән Луиза Габдрахманова, Кама тамагыннан Альбина Гиззатуллина, Балташтан Анна Филиппова, Казаннан Марина Варламова тапшырды. Без бик бәхетле парлар. Чөнки безнең иң зур байлыгыбыз ул бар, безнең балаларыбыз, 2 кыз һәм 3 малай. Бик күңелле яшибез. Бер вакыт тик тормыйбыз, чөнки балалар алар һәр вакытта хәрәкәттә. Тантанада Нурлаттан Насыйбуллиннар да бар, 45 ел бергә алар. Яшьлектәге мәхәббәткә тора бара, хөрмәт өстәлсә, сабырлык янәшә йөрсә, гаилә таркалмый диләр. Мин бәхетледер дип уйлыйм үземне. Янымда шундый уңган иптәшем, ирем, Әнвәр бар. Бер ситуацияда да авыр калдырмаган, жиңип чыгабыз без бергә булгач. Ул миңа 40 ел тырыбызга карета ясап бирде, бүләк итте. Вот тебе карета подана дип. Утыртып авылны әйләндердем. Халык машина әйләндерә, мин карета әйләндердем. Яратасыңмы хатыныңызны? Ничек яраталар? Ярымламсам алмам. Минзәлә районыннан Әхмәтевләр 40 ел бергә, икесе дә мәдәният өлкәсендә хезмәт куя, җырлап кына яшиләр. Кыз белән генә чикләнмәскә өметебез безнең 50 елында, әле Аллаһ Тәгалә бирсә инде 60-ына да бергә. Бар китәрбез дип уйлыйбыз бергә. Без бит бергә, шунсы шатлык, Аллаһка шөкер. Аллаһка шөкер диясе генә кала. 35 ел бергә яшибез. Менә шулай бер-береңне көтеп, эштән кайтканны
иртәбілен ішке кеткені шулай ұзағындыр. Нендеген әште әшілесекте, қайдағына болсақты, еш ме біз, қарт ме біз, әнилер, әтелер, бабайлар ме біз, әбилер ме, бізні сыйыну ұрыны да, күш алу, илхам шағанағы да, ғайлы хәм шулай болып қалашақ тайынды ол. Ғайлы олар үшін бәхіт негізі. Бүгінгі шырашудан тағында күш тұплап, үйлеріне үйл алдылар. Гүлнәс Сайфетдинова, Ғаділ Миндубаев, Яңаластыр каналы. Қозан Кремлінде бүлікленушілер орасында Болтач районынан Мүхірлемовлар ғойлесі де бар еді. Хабир білен алсу 36 ил бірге, оларының 15 балалары бар, барысы да өздерінікі. Узған елінің ноябрінде Владимир Путин әлігі парына ата-ана дона ордена білен бүлікле ұтырындағы қорарға қол құйған еді. Бүгін ана Рүстем Миннеханов шәқсен тапшырды. 36 ил тегіз ғымыр үтіп, 15 бола тәрбиелеп үстірген үшін олы құрмәт білгісі бұ. Болташтан Хабир білен Алсу Мүхірлемовларға бүгін Рүстем Миннеханов ата-ана даны орденін тапшырды. Бұ Россияның дәулет бүлегі. Ол илде ғойле институтын нығытуға кірткен үлішлері хәм көп бола тәрбиелеген үшін бірлі. Мүхірлемовлар ғойледе тегізлік сырын бізге де ашты. Әрбірін қайыл қойбатап, бір қайда барып құмай. Әні бәйрем білі. Рахмет ол. Әдіңіз қайты. Ғойледегі бұзыр уақиға білен балалар да қытларға қойтқан. Мүхірлемовлар да бүгін бәйрем. 15 үл бұл масада балалар туған ерта жиылыша. Үлкенлерінің өз ғойлелері, ортаншылары қозанда оқи. Бір үстел янына түзілішу сирек шулайда бік көңілі. Әнелері олсу қойнар ризік тәмтін пұшырып мәшкеле. Ердемшілері қызлары олар олтау, тұғыз ұллары бар олты келінләрі әм ұн ұнықлары. Зұрғайда екінші тұрды дейінің өкішкер айтта, мәрі қатыр бағалаша құра қалды, үйді дөрі бір емі екінші тұрды дейінің. Ғойле башлығы Татарстанның от қозанған механизаторы 38 елден артық ұжалықта тракторда әшілей. Әнелері олсу, ел қотын қызы республика конкурсы жинушісі. Ең зұр бойлығы біз болалар дейлер. Ең үлкеніне 35 күшкенесіне 11. Бұ ғойледе үшмекерлер де, табиплар да, төзішілер де, құтқарушылар да бар. Хәр бірсі өз елін тапқан. Олар үзәрді тәртіплі болдылар енді. Бұнды орлықлар кетірмәділер де енді олар бізге. 15 бала көп ұлды әтияне. Кішіге әйтсен кіші шалмедилер. Тәрбиенің түп олыма яратуға құрылған. Мен оны олай тұрып, ап қайтырбызды өлемаған. Туасы жанлар бағаныр, Құдай берді, біз ап қайттық енді. Қызмет күш біледі енді ол. Олар нұқытасы бар еш деп өлесінде. Бұтан нәрсе өлерға уақыт қалмайдан дәрсін. Әтиді әнінде шоғы тегіз яратау бізді бір өзіне. Нәсіл өтейлі ол білен ол яратып? Ну, келіп құшақлай ол өзінен бір заман. Деген көтіпті тұрмайсын, келіп құшақлай, әті келіп құшақлай. Ішке де үйреттілер, елді айта білелер, қышқы каникулларда бірге жиылғаш, қора тұшта ойынлар, ішіғаларында күрейлер. Ең мұхиме көбірек уақытына біргелешіп ұздыру. Фәрізе Мәжитова, Айгүл Бәдірдинова, Яңағастыр каналы. Ирактан қоршал үші Тотар әбейі сүреті создық ұрынына шешеклер еркін спорт майданшығы Тотарыстан президенті программысы бойынша ішіг оларын түзіктендіру давам ете. Бұйыл қозандағына 227 территория еңартылы. Бүгін Рүстем Миннеханов Киров районындағы үш ішіг олдың қорады, қамындағы юртларды ешевшілерге өз кеңешлерінде жеткірді. Қызыл Кәкшай ұрамындағы 154-ші ерт бұл. 50 ел әлік түзілген бұл ашынан берлі ешік алдында ремонт болмаған. Ұзған ел біздің ешік алды программысына кірделер. Жай бойы түзіліш бара, қазір іш тәмам. Бүгін өзгәрішлеріні Рүстем Миннеханов бәйеледі. 50 лет жүдәлі, о, қай қырсатты. 50 лет? Қазір жәйелер соқмағы да аясағанлар, үр яңа скемиелер де қойғанлар, спорт мейданшығына да ұрын қалған. Мұнда кірушілеріні татар әбейсі сүреті қаршылай. Анда татарша мотор етіп, әнкем үрті алтын бишік деген сөздер язылған. Күршідегі шықалы фұрамы 7-ші ерт ішік алды. Олда бұйыл түзіклендірілген тротуар, балалар қам еш өсмірлер үшін ойын мейданшықлары бардыққа келі. Бүгін президент халықтан ішік алдын тәртіпте тұтуларын сұрады. Айгүл Фатихова қазір екі олында ертекі іш береге ойнарға алып келі. Әлік бұ орында еріп те болмай еді дей. Мұнда сазлығы еді. Мен қазанға келуіме бір 12 ел енді қазір. Бік не? Яқшы яққа өзгәрішлер. Біздің ішіг алды бік мотор болды. Әуелі мұнда сывалқы еді. Балаларға ойнарға орын жоқ еді. Бүтін түсті грес. Балар баралары екінші домларға ойнарға. Ішік алды қар вақыт шиста болсын үшін әнәлбәтті тәртіпті тұтарға керек. Мисал үшімден бұл бөлмәді бүтін керек яраларда бар. Першетка, лейка, күрекләр. Хәм ең мұхиманнан хәркім файдалана ала.
елкаларда, чачекләрдә утырттылар. Качеллар бөлен балаларға бик матур. Рустам Миннаханов Астане урамындағы 49-шы йорт ишек алдында қарады. Береде машиналар қойы урыннары арттырылған. Ел ақырына қадар Қазанда тағын 227 ишек алды тізіклендіріләшек. Руслан Хсындинов, Алмаз Зияддинов, Яңағасыр каналы. Түбән Кама районында мамонт сүйеклеріне ұқшаған қолдықлар табылған оларға Шулман Хәмзе елғалары қушылған орында биологик ресурсар бойынша Дәулет комитетінің районара бөлік жетекшісі Эдуард Иванов табылған. Тезден ол сүйеклеріні Түбән Кама экологик биология өзегіне топшырға планлаштыра, онда бұл табылдықтарына әр кім келіп көре алашақ, шылай оқ экспертизі өздіріға да жиналар. Обязательно мамонты, может быть, буйволы. Мин мұны мамонт сүйегі деп кестіріп кін айта алмайым. Ол өгізіне кіде мүгіз бұрынлық қыда болырға мүмкін. Әмі маңаршы мұндай зор сүйекілі хайванларына біздің ұрманларда көргенім йоқ иді. Башқа темалар білен давам етебісі. Жей ұртасында шаулы ішік алларының бірсінде кіші баласын отыншықтан егіп түшірген иротна 10 тәулікке тұтқырларға, екі оңа 30 мін сумға қадар штраф салырға мүмкіндер. Әрге үшірақ тұрында видео езма интернетті ашыққаш білгілі болды. Міне ол кадрлар ир кіші отыншықта қоты етеп суға, хәм онда отырған бола езі білен тоқтаға келіп бәрлі, ол шақта бұ кішіге қората қинау мәддесі бойынша административ үш ашытылары бүгін оның материаллары шаулы судына топшырылды деп хабар ете прокуратура. Татарстанда тағын 47 кіші ковид білен ауырый башлаған аларының 15-ін хостаханаға салалары 32 кіші үйде дәвалана, бұл хақта оператив штаб хабар етті. Вирус йықтырушыларының көбісі Қазанда 36 ішірақ, Россияда бүгін 18 мыңнан артық кішіге ковид диагнозы қойғандар коронавирустан 3 кішінің 72, 83 һәм 85 яшлы хатын-қыздарының ғұмыры үзілген. Бүгін Россия санитар-эпидемиология қызметінің хүнәри бейрәме әлігі идәрі ұйышқанға 99 ел, Татарстан Роспотребнадзоры есе 2 елға олданырақ барлыққа келген, ол бүгін 101 еллығын белгілі бөте, оңа 1920 елда 32 кішілік санитар-эпидемиологик бүлік боларақ негіз солына. Бүгін олдыңғы қызметкерлеріне Роспотребнадзорының Татарстан бойынша идәресі жетекшісі Марина Патяшына бөлікләді. Хүнәрлеріне әлігі қадар туғыры қолған ветеранларына да құтладылар. Пандемия шырында санитар-эпидемиологик хизмәте мөһим тормак булуын тагын бер катрасады ди Марина Патяшина. Безусловно, в борьбе с пандемией мы стали еще сильнее. Пандемия бізні күшлерек болырға иретті. Сіз нық рухлы хам хүнәрігізге туғры болғанығызны көрсеттігіз. Нақ мен шундай хизметкерлер ярдәмінде коронавирусқа қоршы тұра алабыз. Я поздравляю всех своих коллег. Мен барлық хизметташларымны бұ байрам білен тәбірек етем. Айрым құтлау сөзлерін ветеранарымызға айтасым келе. Олар идаренің нықлы негізі. Бізні дұрыс жолдан жіберушілер. Не үшін Тәтеш районындағы ишетмәуші балалар үшін түзілген бірден-бір лагеріні ябалары бұл хақта реальный время интернет газетсінан оқиыласыз. 23 сентябрь күні Қазанға милләт жиынына 70 түбектен 500 татар келешек. Шет елде яшаушы милләттәшләребез шараға видео элемтә аша қушылашақ. Жиынның программасын бүгін матбуғат очрашуында иғлан еттілер. Милли шура отырышынан тыш татар қызы Жәлил оқулары Әйдә Шаярт кібік проектларыны тәқдим итәчәктәр, шулай оқ Исәнмесез фильмін қарау мөмкинлігі дә болачақ. 24 сентябрьдә милләт жиынының пленар отырышы да узачақ. Бирде Татарстан Республикасы президенты Рустам Миннахановның қатнашуы да көтілә. Алескар Камал есімді Татар Дәулет Академия театрында болашақ. Біз милләттәшләребезне бір майданға туплаяшақбыз. Хәм инде әлбәттә келесі елға да, быйылға да өзебезнең эш юнәлешләрен планнарыбызны құрып, бердәм татар милләте булып ұйышып, резолюция қабул ителәчәк. Ортақ проектлар болдыру, сәлем, сөйлем тілін камилләштіру, яңа дуслар табу шундай мақсатлар белән янып йөргән егет-кызлар Қазанға жиылды. Татар яшьләре форумының бүген икенче көне ул 31-нче тапкыр оештырыла. 200-гә якын катнашучыны һәр кайсы Қазанға үз мақсаты белән килгән. Алар белән Дина Хисамиддинова танышып кайтты. Форумға келген 180 делегат 5 күнге мінемінде Идел яшьләр үзегіне орнашашақ. Россияның 30 түбегінен келгенлер ораларында Ханты-Мансий, Ямалы-Ненецк, Алтай, Калининград, Ростов, Пенза үлкелері бар. Программада дистелеген мәдени шара, лекциялар һәм ұсталық дәрісләрі. Бүгін қатнашушылар татар тарихына бағышланған бірінші лекцияны тыңлады. Оны тарих фәннәрі докторы Фояз Хужин оқи. Сөз тарих білен келешекнің бәйлілігі турында бара. Пермь үлкесі Тұртуз ауылынан Алмас Назин форумда бірінші тапқыр. Түп мақсатым сөйлем тілін камилләштіруде. Пермь үлкесінде әйтмек керек былай енді өзі біздің диалект. Мында мен кішілермен араласамын.
Кайбер кишлер бен аңламайды китебез. Кайберләр бен әйбәт аңлыйбыз. Казан татарлары бен бераз кыенрак дип әйткәндәй. Үзләренке диалектларын һәм мин язылырмы лекция татар теленнән. Ростов өлкәсендә гомер итүче Елена Бинеева туган телдә оралашмаса да аны өйрәнә башлаган инде. Здесь я с ребятами в обычной бытовой обстановке могу пожелать приятного аппетита, могу поздороваться и сэнмесэс. Мин туган телдә оралашырга өйрәнергә килдем. Әлбәттә, әдәби телне 5 көн эчендә генә өйрәнеп булмый, ләкин иң мөһиме башлап җибәрү. Марсель Миңнебаев Калининградтан. Форумда яңа иптәшләр тапкан, тәкъдиме дә бар. Татар яшьләре форумын төрле төбәкләргә алып чыгарга кирәк ди. Тәҗрибә тупларга килдем. Үзебезнең төбәктә дә мондый төр чараларны булдырырга телим. Татар мәдәниятен үстерү төп максатыбыз. Мәскәүдә, мәсәлән, хәрәкәт премиясен оештырганнар быел 50-гә якын гариза кабул итте. Рустам Шакиров, шул исәптән Татарстаннан да. Лучший татарский блогер инде, культура, тарих өчен, спорт өчен. Татар яшьләрен берләштерүче бу чара 30 ел уздырыла. 90-нчы елларда катнашырга килүчеләр хәзер үзләре остаз. Динәй Самдинова, Олег Мыльников, Яңага Сырканала. Кама Томагы районының Олы Карилы ауылында Минзәлә театрына нигез салган Сабир Өмөтбаев истәлегенә сын ашылды. Ул тасырына отказанган сәнгать эшлеклесе Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты. Сабир Өмөтбаев шушы ауылда туа. Бүген Минзәлә театры монда үз спектакльләрен дә алып килде. Туған ауылы Камытамағы районының Олы Карелі ауылында Самир Үмітбаевқа бюст аштылар. Бұлсын Минзәлә театры біләгі. Өзін шейін, келіп тә кірді, бүтінісі Сабир абы, Сабир абы, шул қадәрдің жығылып тап шыға білмәдің күшмішін. Әйбәт етіп кіне, ешләріңіз бар екен, тілләрі бар мысан? Сабир абы білен мен шоқты ішлерге тұр келді. Оның спектакльлерінде мен бірнеше рол ойнадым. Ул менә шундый гаҗәеп кеше иде, ул бик таләпчан ул. Менә нәрсәсе белән ойырып та ул орымы иде. Әр ул бит артистлар белән спектакль чыгара, яшьләр белән күп эшли. Сабир Үмітбаев 1936 елда Минзәлә театрына нигез салган. Бердә ул 32 ел буе режиссер булып эшли. 100-гә якын тамаша куя. Сәхнәләштергән әсәрләр арасында Зәңгәр Шәл, Галия Бану, Кызганнар оясында, Банкрот, Беренче театр, Уйнаш спектакльләре бар. 1960 елда исә Язылмаган законнар һәм Томырлар әсәрләрен сәхнәләштергән өчен Тукай премиясен алып була. Хәзерге вакытта Минзәлә татар дәүләт драма театры Самир Үмітбаев исемен йөртә һәм быел үзенең 85 еллығын белгіліп өте. Театрымызға негіз салушы Сабир абының 40-50-60 ел әлік өзі сәхнәләштірген спектакльләрін тағында өзіміздің Минзәлә театр сәхнәсіне көтеріп, еш келген артистларымыз тарапынан аны шығарасы еді. Сабир Үмітбаев есімін Олы Карелі ауылының мәдәниет йортыда алған, берді аның пышмағы болдырылған. Микоп. Китапларын оқырға тұры келді, Бекубаның қойған спектакльдерімен таңшыға тұры келді, сұрашыға тұры келді, яқташы болғасын ауылдан қалған кісілері жоқ мекен, соларын білісіге тұры келді. Туды ойым Сабир Үмітбаевқа музей іштіру тұрында. Көп еллік матур ғадәт бойынша Минзәлә театры Олы Карелі ауылында ел сайын спектакль қоя. Күндіз балалар үшін тамаша болса, кешін тамашашыларға Аманулланың «Ташлап кетмә» мелодрамасы тәқдим етілді. Олы Карелідән Таңсұлу Насырова, Илшат Мұхаметов, Яңа ғасыр каналы. Бүгін Қозан Кремлендә Рустам Миннеханов Өзбекстанның инновация үсеше министры Ибрахим Абдрахмонов белән очрашты. Татарстан белән Өзбекстан арасында хезмәттәшлек өчен мөмкинлекләр бар. Ике республикада да мәгълүмати технологияләргә зур игътибар бирелә. Инновацияле технологияләр Химград технополисында, индустриаль паркларда, өстенлекле үсеш территорияләрендә, нанотехнологияләр үзәгендә кертелгән. Алардагы күп кенә проектлар чит ил партнерлары ярдәме белән тормышка ашырылар, ди Рустам Миннеханов. Рустам Миннеханов Ульяновск өлкәсе губернаторы вазифасын вакытлыча башкаручы Алексей Русский белән очрашты. Транспорт, сәнәгать һәм авыл хуҗалыгы тармаклары хисабына сәүдә икътисади элемтәләрне ныгыту мөмкинлегебез зур. Безнең предприятиеләр төрле өлкәләрдә хезмәттәшлекне үстерергә әзер, диде президент. Очрашуда машина һәм авиация төзелеше, цифрлаштыру, мәгариф һәм туризм тармакларындагы уртак эшчәнлек турында сүз барды. Рустам Миннеханов Ульяновск өлкәсе җитәкчелегенә биредә яшәүче татарларга ярдәмнәре өчен дә рәхмәт белдерде. Алексей Русский ХТСР-ның 100 еллыгы медалін дә тапшырды.
Кимград уйышқанға 15 жыл бұйыл технополисті әшіліше резидентлар 26 миллиард сумлық тавар жетіштірген. Бүгін Рустам Миниханов жәмғайетінің ішемлігі біленді тонышты. Мұнда зур өсеш көзетілі, біз Кимградтағы уңышларыны көріп шотлана бізде ол. Ил көлеміндегі проектларды қотнашып, яңа үш ұрынларда болдырғанлар. Технополиста 10 мінге яқын кіші үшлей. Бүгін ең алдыңғы қызметкерлер президент қолынан дәулет бөлектерді алды. Кимградның 15 жылық уңышлары турында Илдар Сафиуллин. Такое здание у нас здесь было. Кимград урнында элек жимерек биналар гана болған. 15 жыл уақыт ішінде бұл жер танымастылық болып өзгерген. Яңа биналарының бірсінде матрас жетіштіруші ұйышма бар. Технополиста 2015 жылдан берілі ішлейлер. Таварларының Идел бойы түбәкілерінде Қырымда саталар. Оларының ішшендігі білен президент танышты. Бір матрасын ясау үшін 15 минут уақыт керек. Ол түрлі үстелер ашауза. Байырып тегізделер, кеселер һәм ябыштыралар. Ә ел әйленәсі береді 25 мың ястық әзірлене. Келешекті әлігі объект тұлсынша автоматлаштырға жиналар. Сәнәғәтіне зурайту бәрәбәріне бір қызметкерден де баш тартырға жиынмайлар. 2018 жылда Кимград технополисы кеше һәм орта ішмәкәрлік бойынша ил көлем проектта қатнашып 1 миллиард сум баяғын оқшы алған. Әлігі сумға резидентлар үшін 7 яңа бина түзілі. Мұнда робот манипуляторлар, автомобильлер үшін аудиосистемалар, тире юнны бизәу жиһазлары жетіштірілі. Оларны Рустам Минихановқа тәқдим еттілер. Кимградта барлығы 300-ден артық резидент, 10 мыңға яқын кіші ішлей. Бұл технополис 26 миллиард ярым сумлық продукция жетіштірген. Қызметкерлер білен орлашқандар Рустам Миниханов Кимградның уңышлы ішлеуін, жетіштірудің олға кетуін һәм продукцияға ихтияж зор болуын белгілеп өтті. Радуемся, вот, Кимград. Начинали это разрушенный был завод. Ну и в городе, вот видите, как много изменений. Ең алдыңғы қызметкерлерге Рустам Миниханов дәулет бөлекләре тапшырды. Технолог Зүлфия Садықова бұл тармақта 40 елға яқын ішілей. Бүгін оңа президент Федақар қызмет үшін медалін тапшырды. Легіліктен біз вертолетлар үшін композиционный материалларға пленочный клейлар ясыйбыз. Клейлар, связующийлар, авиация үшін, хамбашқа машиностроение әйбірлер үшін. Бүтін түбәклерге, біздің Россияның бүтін түбәклеріне гособорон заказлар Қазір технополис елінің ең яқшы индустриал парклары есімлігінде, оның олдыңғы тәжірбесін хәтті бірдем дөлетлер бірлігі елдерінде де қолданалар. Илдар Сафиуллин, Алинар Хожахматов, Яңа ғасыр каналы. Орамлардағы күзету камералары видео яздырып қына қолмасқа, жемағатшілік үшін қорқыныш тудырған көрінішлер турында мәғлүмәтіне тиешілі органдарға да жіберуге тиеш. Мұның үшін интеллектуал видео күзету системасы болдыруға тілейлер. Қазан Digital Week халықаралық форумында әлігі яңалықны тұрмышқа ашыру турында сөйлесешекләр. Зор шара келесі атнада Қазанда узашақ, онда дүниенің 60 елінен 10 мыңға яқын білгіш қатнашашақ. Қайбірлері конференцияға онлайн қосылады. Олар арасында түрлі тармақтың алдыңғы қорашлы білгіштері IT компания жетекшілері де бар. Сөз именлік мәселелері пилотсыз транспортына қолдану турында да барашақ. Биыл ел ол біздің Владимир Владимировичтің айтылған бойынша фән елі. Шоның үшін мұнда енді ең бірінші орында фәнге бағышталған деп бұл форум. Біздің енді ел сайында өткерігінде бұл фән яққа бізгіл иқтибарлы ол бек ауыр іш. Но бүгінде айтып керек, асыз болмай. В области безопасности дорожного движения... Қазір көп кіне оңай нәтижелер көріне. Дәулет қызметлері порталы камилләшті. Юллардағы шәһәрдәге именлікке зор иқтибар берілі. Қазанның 175-ші гимназиясындағы фажиғадан соң көп кіне сұраулар туды. Камералар бар, тек не үшін олар урамнан құралланған кіші барған турында тиешілі органдарға мәғлүмәт бермей. Қазір бұл юнәлісте іш бара. Біз ясалма интеллект системасын сыныйбыз. Татарстанда TCI деп аталған глобал конференция башланып кетті. Онда қатнашушылар инвесторлар жәлеп ету, стартаптар санын арттыру, бизнесті өсіру көбік мәселелерін қарайды. Бүгін олар Иннополис шәһәрінде болдылар. Халықара жиында 33 елден уәкіл қатнаша түп юнәліш деп кластерлі иқтисадны атайлары бұл түбекті өсіру мақсатынан түрлі ұйымдардың бірлесіп ішлеуін көздеп тұрған. Мысалы үшін Татарстанда бүгін шундай нефть газ химиясы, машина түзілуші һәм КАМА кластерлерде болдырылған республика өз тәжірибесі білен ұртақлаша. Синтез командасы егітләрі чемпионлар лигасында шығыш жасарға әзірлене. Ойыннар келесі атнада Черногорияда өзашақ. Бұл синтез шығышын бірінші квалификация ойыннарынан башлай. Ватерполшыларының мақсаты екінші раундқа ләгі ойыннар 22-26 сентябрьде өтешек. Бүгінгі мен әшіндей хабарлар еді. Сәлемет болғыз.
Хөрмәтле сайлаучылар, Татарстан халкы, кадерле дуслар, мин Илдар Гылметдинов. Мин Татарстанда тууым белән горурланам һәм халкыма хезмәт итүемдә шын күңелемне биреп эшлим. Илебездә тынычлык, байлык, һәрбер кешегә иминлек булсын өчен бөтен кешемне куеп эшләрмен. Илдар Гылметдинов, Россия Федерациясы Дәүләт Думасына 27-нче номерлы Мәскәү 1 мандатлы сайлау округы буенча депутатлыкка кандидат. Если вы носите очки, это реклама для вас. Весь сентябрь в салонах Корт Оптика. Очки для зрения на заказ по пакету Эконом всего 990 рублей. Мы разогнали выгоды на максимум. В автоцентре РРТ на Чуйкова автомобили Nissan с выгодой до 250 тысяч рублей. Звоните 212-3010. Хорошую аптеку я могу угадать с трех нот. Большой ассортимент, теплое отношение к покупателям, постоянные акции и низкие цены. В аптеках «Фармленд». Линекс Форте 14 капсул всего 535 рублей. Тофон капли всего 109 рублей. «Фармленд, что надо». В РРТ «Автомаркет» есть автомобиль для каждого. Выгода до 150 тысяч рублей. Подробнее 216-2003 и на Чуйкова 54Б. Компания «Луидор», официальный дилер «Черри», представляет новый «Черри Тига 7 Pro» с премиальным набором опций по доступной цене. Цифровая зона управления с тремя экранами, бесключевой доступ, светодиодная оптика, круговые камеры обзора и кожаный салон с выгодой по трейд-ин до 70 тысяч рублей. Пройди тест-драйв уже сегодня в дилерском центре «Луидор» по адресу: город Казань, улица Ярослава Гашека, 7, корпус 1. Телефон 8 800 2002 402. Гүзәлем яулыклар һәм тирбаннар кибетләрендә көзге грандиоз акция. Бары тик сентябрь аенда гына 50%-ка кадәр ташламалар. Гүзәлем кибетләр шелтәре. Без мөлаем булырга лаек. Кадерле дуслар, 15 сентябрьдан 20 сентябрьга кадәр Кәрим Тинчурин исемендәге 10-нчы халыкара заман милли драматургия театр фестивале үтәчәк. Иң кызыклы һәм уңышлы спектакльләрне карап калырга ашыгыгыз. Исәнмесез эфирда һава торышы чыгарылышы. Иңелек сезнең игътибарыгызга кыска гына мәгълүмат. Яңа эш бүлмәсе кирәк икән, сузмагыз, Данил мастерга кичектереп түләү шартлары белән заказ бирегез. Сентябрь ахырына кадәр китереп бирү, фатурага кадәр мәңгерү һәм җыю бушлай. Эш бүлмәсенең эшти проектын мөрәҗәгать иткән көнне күрергә мөмкин. Данил мастер, телефоны 2-167-166. Яндекс Погода мәгълүматы буенча көнне көнчыгыш, Бөгелмә, Баулы, Азнакайда көндез яңгыр сибәләп үтәчәк. Республикабызда яуын-төшемнәр кими, җил тына, әмнә температура үзгәрми. Төнге сәгатьләрдә аязганда карау төшәчәк. Түбән Кама, Яр-Чаллы, Алабугада көндез 9 градус җылы. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәлә, Минзәлестә көн болытлы һәм суык булачак. Температура нибары 8 градус. Төньяк киңлекләрнең салкын һавасы республикабызда тоткарлану сәбәпле, әле алдагы көннәрдә дә һава шартлары әле ни сөендермәячәк. Төньяк көнбатыш арча, Кукмара, Балтачта яңгырлы көн көтелә, җил төньяктан уртача тизлектә исә. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә яуын-төшемнәр юк диярлек, көндез 10 градус җылы. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта иртән аяз, көндез болытлы булачак. Урамда һава шартлары нәкъ менә без теләгәнчә булмаса да, салкын җилләр күңлегезне эшетмәсен иде. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмәт. Доктор Оз федераль челтәр медицина үзәге аортусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм буынар проблемасын хәл итүдә ярдәм күрсәтә. Инде 12 ел буе клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 70 меңгә якын очрак операциядан башка ярдәм ителгән. Яхшы протез читтә торсын. Без буынны хәтта некроз стадиясендә дә торгызырга сәләтлебез. Операциясыз бортик бер укол ярдәмендә. Хәзер үк доктор Ос медицина үзәгенә ярты бәясенә кабул итүгә языл. Көндез Казанда яуын-төшемнәр көтелми, 11 градус җылы. Көнбатыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы теркәмеш баганасының 750 мм-ын тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 66%. Җирнең магнит кара тыныч. Бүгенге менә шулар, сезнең белән мин Ләйсән Шәрифуллина идем. Исәнемен булыгыз.